Саламатсыздар ма? Мен Түркістан облысы, Ордабасы ауданы, Атамекен елді мекені, Атамекен жалпы орта мектебінің педагог ұйымдастырушысы Ибраева Кенжегүл Махмұтхановна. Абай Құнанбаев, ойға түстім, толғандым. Ойға түстім, толғандым, өз мінімді қолға алдым. Мінезіме көз салдым, тексеруге ойландым. Өзіме өзім жақпадым, енді қалай сый алдым, қалап алған көп мінез, қалайша қылып тыя алдым. Бойдағы мінді санасам, тау тасынан аз емес, жүрегімді байқасам, инедейін таз емес. Аршып алып тастауға апандағы саз емес, бәрі болды өзімнен, тәңірім салған наз емес. Осынша ақымақ болғаным, көрінгенге қызықтым, ғаділетті жүректің әділетін бұзыппын. Ақыл менен білімнен әбден үміт үзіппін, айла менен амалды меруерттей тізіппін. Жалмауыздай жалмандап, ар ұяттан күсіппін. Қулық пенен сұмдыққа құладындай ұшыппын. Сіз білесіз дегенге күнге күйіп пісіппін. Мақтанбасқа мақтанып деп жүріппін. Пысық